Талдықорғанда асық атудан Жетісу облысының чемпионаты өтті. Спорттық шара ел біріншілігіне іріктеу болып есептеледі. Яғни, қай жеңгені аймақ құрамасына алынып, Астанада өтетін республикалық додада бақ сынайтын болады. Ұлттық спорт түрінен өткен жарысқа 25 адам қатысты. Барлығы Жетісу өңірінің аудан қалаларынан іріктеліп келгендер. Олар олимпиадалық жүйе негізінде додаға түсті. Асық ату бәсекесінің биылғы жаңалығы әр қарсылас жұпқа 14 минут бөлінген. Яғни осы уақыт ішінде жеңімпазды анықтау тиіс. Егер тең болған жағдайда қосымша уақыт беріледі. Бізде Жетісу облысында 9 жұмалақ бар, осы асық ату бар, ат спортының түрлері бар. Бұл саладан жергілікті спорт басқармасының қолдауымен, және мына министрліктің қолдауымен, және саяси ұйымдардың қолдауымен осындай шараларда алдағы уақытта да жиі-жиі өткізіп тұрамыз деген үміттеміз. Жасы қатысушылардың ішіндегі жасы ең үлкені Әділбек Рыстәулетов. Ақсу ауданының 48 жастағы тұрғыны мал дәрігері болып еңбек етеді. Ұстаздар арасында өткен республикалық турнирдің жүлдегері өңірлік додада да тәп-тәуір өнер көрсетті. Оның айтуынша, асық ату ойыны адамның денесін шынықтырып, мергендігін арттырады, дәлдікке, есепке үйретеді. Біреу доппен айналысады, біреу жаңағы немен жаңа баскетболмен, волейболмен ойнайды, коньки тебеді, шаңғы тебеді. Менің өзім табиғи өзі бала кезден ойнап жүрген осы асық ұлттық ойынды өзім бала кезден бойыма сіңіріп, сол ұлттық ойынды жақсы көріп өзім сол асық атуды мақсат тұтып, менің әлемім болып кеткен ғой айтқанда өзімнің. Жарыс соңында үздіктер анықталып, марапаттау шарасы ұйымдастырылды. Онда жеңімпаз бен жүлдегерлер кубок, медаль, мақтау қағаздарына ие болды. Енді олар Астанада республика күні өтетін финалдық кезеңде ел чемпиондығын сарапқа салатын болады. Жарқын Нұрланұлы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы.